Жасыбай балалар мен жас өспірімдердің спорт мектебінің еркін күрес залы жас балуандарға толы. Оның ішінде алғашқы жыл жазылғандар да бұрыннан жаттығып жүргендер де бар. Өткізіліп жатқан қалалық ашық біріншілікке Жасыбай спорт кешені, Алексей Сергеевичтің спорттық клубы, Солнечный кентінің еркін күреспен айналысып жүрген балуандары қатысуда. Бұдан басқа өз бақтарын Баянауыл ауданының өкілдері де сынауда екен. Данные соревнования у нас. Бұл жарыстың мақсаты қаланың құрама командасына іріктеу жасау. Одан соң облыстық жарыстарға қатысып, республикалық деңгейдегі жарыстарға қатысуды көздеудеміз. Жарысқа 100-ден астам адам қатысуда, белдесулер тартысты және қызықты өтуде. Бұл жарыста 15-17 жастағылар бір топта күресіп жатса, 14 жас және одан кішілер бір топқа топтастырылған. Арасында қыздар да бар екенін көрдік, бірақ олар ұл балалардан қалыспай, олармен тайталасып күресуде. Мен еркін күреске, еркін күреспен 7 жыл айналысам. Мен осы спортты таңдаған, мені осы спортқа ағам алып келді. Ол да күреспен айналысқан. Мен көптеген турнирлардың чемпион призері барынмын. Кандидат мастер спорта. Облысты өтіп, чемпионат Қазақстанға барып, жүлделі орын алу. Айта кетуіміз керек, ашық біріншілікте жас үлкендері 8 салмақ дәрежесінде белдесті, ал кішілері 15 салмақ дәрежесінде мықтыларын анықтасты. Ал енді еркін күреспен айналысам деуші 10-11-12 жастағы ұл-қыздарды Жасыбай спорт мектебі шақырады. Қабылдау әлі де жүруде.